Арма ағайын ТВК-6 телеарнасында кешкі жаңалықтар студияда мен Аид Ахметбек. Елімізде партиялық саяси даму тарихында алғаш рет орын алған Нұр Отан жалпы республикалық партия ішілік іріктеудің үшінші күні жалғасуда. Осы орайда бүгін Семей қалалық Нұр Отан партиясының филиалында праймериздің іске асыру барысы туралы брифинг өтті. Ережеге сәйкес праймериздің міндеті мықты лидерлер, мықты партия қағидаты бойынша шынай және мықты көшбасшыларды партия қатарына тарту, белсенді және бастамашыл азаматтар үшін әлеуметтік лифт құру, елді дамыту мәселелерін талқылауға көпшілікті жұмылдыру, аймақтардағы жүйелі жұмыс үшін өзекті мәселелерді анықтау, сондай-ақ кандидаттардың жеке жауапкершілігін арттыру. Ішкі іріктеуге партияның құндылықтарын ұсынатын және сайлау құқығы бар кез келген қазақстандық үміткер бола алады. Егер кандидат партия мүшесі болса, ол праймеризге қатысушыларды тіркеу мерзімі аяқталғанға дейін партия қатарына қосыла алады. Кандидаттар бастауыш партия ұйымынан және бір облыс, қала немесе ауданнан өзін-өзі ұсыну жолымен де қатысуы мүмкін. Осы орайда Нұр Отан партиясының филиалында өткен брифингте Нұр Отан партиясының Семей қалалық филиалы төрағасының орынбасары Айнұр Арғынбекова мен Нұр Отан партиясының мүшесі Азат Сарпбеков бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесіп, көкейкесті сұрақтарға жауап берді. Онлайн голосование через мобильный. Бүгінде Нұр Отан қоғамдық және азаматтық бастамаларды жүзеге асыра алатын жалғыз саяси күш. Сондықтан басшыларыңызға белгілі, 17 тамызда елімізде Нұр Отан партиясының партия ішілік іріктеу праймеризге қатысушыларды тіркеу басталды. Қазақстанның партиялық саяси даму тарихында алғаш рет праймериз жалпы республикалық партия ішіндегі сайлау ауқымында өтпек. Бұл партия жұмысын қайта жаңғырту аясында жүзеге асырылып отыр. Праймеризге қатысуға тек партия мүшелері ғана емес, сонымен қатар партиялық емес, бірақ Нұр Отан партиясына мүше болғысы келетіндер де жіберіледі. Партия ішілік іріктеу ережесінде дауыс беру барысының ашықтығын қамтамасыз ету тетіктері қарастырылған. Барлық кезеңдерді партиялық бақылау комитеті бақылайды. Ал оның құрамында партия мүшесі болып табылмайтын қоғам белсенділері де кіреді. Ал дауыстарды санауды учаскелік есеп комиссиялары әр кандидаттың бақылаушыларының қатысуымен жүргізеді. Нұр Отан партиясының праймериз өткізу ережесін ең бірінші интернеттен Нұр Отанның сайтынан алдым. Осы ереже бойынша жұмыс жасап, мына ең алғашқы күніне құжатымды тапсырып, осы праймеризге қатысайын деген шешім қабылдадым. Бұл ережені айта кететін болсақ, енді жаңа Айнұр Серікбайқызы толықтырып айтып кетті. Бұл ережеде тек қана қалай өтетіндігі, немесе жаңағы агитация үгіттеме жұмыстарын жүргізу күндері, одан да бөлек адамның өзінің жеке мүддесін сақтау және де партияның жеке мүддесін сақтау жөнінде де сондай бір ерекшелік бөлімшелері бар. 8-ші бөлімшесі. Осы бөлімшелерді мен ойлаймын, қазіргі біздің осы партияластарымызға және де осы праймеризге қатысатын Қазақстан азаматтарына толық ұстанса деген ойдамын. Өйткені тек қана праймеризге қатысамын деп ойыңа келген нәрсені айтып, қажет емес қалаға қажет емес жоспарларды құрудың өзі ол Қазақстан Республикасының заңымен қарастырылатын мәселелер болады. Сондықтан соларды дұрыс қараса деген ойдамын. Осы праймеризге қатысу үшін алдын ала бірінші күннен бастап жұмысымызды жасаудамыз. Қазіргі таңда өзімнің уәкілдерім бар, сенімді уәкілдерім, оны кеше құжат тапсырған кезде жазып, барлық толық керек мәліметтерін берген болатынбыз. Осы сенімді өкілеттеріммен бірге мен қазіргі таңда осы қалаға деген жоспарымды, немесе облысқа деген жоспарымды қалай мен көремін, қандай жас көзқараспен қарағанда қандай жаңағындай жетіспеушіліктер бар, немесе қандай артықшылықтар бар, оны менеджер ретінде қалай шешуге көмектесе аламын деген көзқараспен жұмыс жасап жатырмыз. Және де қосымша айтып кететін жағдай бұл жастарға беріліп отырған мүмкіншілік. Нұр Отан партиясының, партиямыздың негізгі бір биыл қуантатын жағдайы ол жаңа көзқараспен осы праймериз арқылы бүкіл әлемдік ең алғашқы бастап келе жатқан мемлекеттердің бірі деп айтса болады. Өйткені праймериз бірінші рет өтейін деп отыр Қазақстанда. Бүгінде партия ішілік іріктеуге 3 күннің ішінде 20-25-тен аса азаматтар өтініш білдірген. Оның ішінде жастар, денсаулық сақтау ұйымдарының қызметкерлері, көп балалы отбасылар мүшелері және олардың ішінде әйел азаматтар белсенділік танытуда. Еске сала кетейік, күні кеше ғана партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек праймериз бұл елбасы жариялаған Нұр Отан партиясын қайта жандандырудың маңызды бөлігі болып табылатын партия ішілік демократияның заманауи тетіктерінің бірі екенін атап өтті. Аида Ахметбек, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК-6 телеарнасы. Елімізде жыл сайын көп балалы және аз қамтамасыз етілген отбасыларға көмектесуге арналған мектепке жол қайырымдылық акциясы өтеді.
Бүгінде қаламызда 50-ге жуық бала жаңа рюкзактар мен оқу құралдарын алып үлгерді. Бар болғаны саналы күндерден кейін мектеп оқушыларына алғашқы қоңырау соғылып, жаңа оқу жылы қашықтықтан басталады. Яғни қазірде білім алуға дайындықтың қызған шағы туды. Осы орайда елімізде мектепке жол акциясы бастау алды. Мектепке жол акциясы аз қамтылған және көппалалы отбасылардың оқушыларына көмек көрсетуге және әлеуметтік себептер бойынша балалардың мектепке бармауының алдын алуға бағытталған. Мектепке жол акциясы 15 тамыздан бастап, міне, жүзеге асып келе жатыр. Бұл акцияның негізгі мақсаты әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан бірінші сыныпқа баратын жаңағы жас бүлдіршіндерге арнайы канцтоварлар мен сөмкелермен қамтамасыз ету. Енді пандемия кезінде көп отбасылар, білесіздер, мүмкіндігі шектеліп жатыр. Сол себепті де қазір таңда сабақ басталуына байланысты балаларына керек заттармен қамтамасыз ете алмай жатыр. Соны бүгін міне Жас Отан жастар қанаты бар, Нұр Отан партиясы бар, және де қаладағы әскер әйелдер қауымдастығы бар, депутаттар бар, барлығымыз бірлесе отырып осы шаруаны қолға алдық және қазірдің өзінде біз 50-ден астам отбасыға сөмкелермен қамтамасыз етіп отырмыз. Бұл акция осы жерден тоқтап қалмайды, ары қарай жалғасын табатын болады. Әлі де болса отбасыларға мүмкіндік келгенше көмектесетін боламыз. Оның ішінде негізгі керекті дәптер, ручка, жаңағы бояулар сынды, сонымен қатар арнайы сөмке балаларға соның барлық кіретін болады. Енді қазірдің өзінен байқасаңыз, онлайн форматта өтеді деп жатыр, бірақ онлайн формат ол мәңгілік жалғасып бітеді, сол кезде бәрібір сөмкелері өздеріне керегіне жаратады. Біз ең алдымен білім басқармасынан жаңағы аз қамтылған отбасылардың тізімін алдық. Оларға жаңағы өтініш білдірген, сол арқылы біз отбасыларға көмектесеміз. Айта кетейік, аталған науқан елімізде 11-ші жыл өткізіліп отыр. Акция өткізілген 10 жыл ішінде Қазақстан бойынша 2 миллион 600 мыңнан астам балаға жалпы сомасы 17 миллиард 800 миллион теңгеден астам материалдық көмек көрсетілді. Акция шеңберінде балалар кеңсе керек жарақтарымен киіммен қамтылады. Жылдан жылға демеушілік көмек көлемі артып отыр. Айдахметбек, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Бүгінгі таңда шаһардағы эпидемиологиялық ахуал бір шама тұрақтанды. Бар болғаны бірер апта бұрын Семей қаласының жедел медицина станциясына күніне 1300-ге жуық қоңыраулар түсетін болса, бүгінде олардың саны 40%-ға төмендеген. Қала тұрғындары жедел жәрдем қызметіне маусым айының соңы мен шілде айының басында ең көп жүгінген. Ал жағдайды реттеуде қабылданған шаралар карантин енгізу, науқастарға телефон арқылы кеңес беру маңызды рөл атқарған. Соның арқасында жедел жәрдем қызметіне шалынған қоңыраулар саны 2-3 есеге азайды. Ал жедел жәрдем станциясының шұғыл қызмет бөлімінің меңгерушісі Армангүл Смағұлованың сөзінше, жедел жәрдемді шақыртудың азайғаны өңірдегі эпидемиологиялық жағдайдың оңалып келе жатқанын көрсетеді дейді. Одним из подразделений. Баршамызға белгілі маусым мен шілде айында эпидемиологиялық ахуал біршама алаңдатқан болатын. Сол уақытта жедел жәрдем станциясы күніне 1200-1300-ге жуық қоңыраулар қабылдайтын. Бізде әр күні шалынған қоңыраулар саны есептелініп есеп беріледі. Ал бүгінгі күні жедел жәрдем станциясына күніне шамамен 700-ден астам қоңыраулар түседі. Яғни алдыңғы айлардан 40%-ға дейін төмендеген. Бұл айтарлық қуантарлық жағдай. Вызова все поступают. Жалпы бүгінгі таңда халық жедел жәрдем станциясына түрлі шағымдар бойынша телефон шалады. Олардың ішінде жүрек аурулары, инсульт, инфаркт, жарақат алған науқастар және түрлі апаттарға тап болған азаматтар бар. Армангүл Смағұлованың сөзінше, мұндай қоңырауларға жедел жәрдем бірінші баруға тырысады. Айта кетейік, жаппай жүргізіліп жатқан цифрландыру бағдарламасының оң нәтижесі нақты салаларда өз жемісін бере бастады. Бұған дәлел жедел жәрдем станциясының 2017 жылы автоматтандырылған басқару жүйесіне көшіп, көмек 103 бағдарламасына өтуі. Бұл Шығыс Қазақстан облысының денсаулық сақтау басқармасының жүйесінде жедел жәрдем қызметінің сапасын арттыруға бағытталған шара. Отандық IT мамандарының қолынан шыққан көмек 103 цифрлы бағдарлама облыстағы жедел жәрдем қызметін бір жүйеге шоғырландыру, бір орталықтан басқаруға мүмкіндік беріп отыр. Көмек 103 бағдарламасы оңай әрі оңтайлы жұмыс істейді. Облыстағы барлық жедел жәрдем қызметі автоматтандырылған орталыққа қосылып, қоңырау қабылдау желісі арнайы алгоритм бойынша реттеледі. Қазір облыстың қала мен аудан орталықтарынан бөлек ауылдарда жедел жәрдем станциясына түскен телефон қоңырауына 20 секундтан 1 минут аралығында жауап беріліп, көмекке мұқтаж адамның жағдайы туралы дәстүрлі сұрақ қойылады. Ол науқастың дене қызуы, ауру барысы жайлы қарапайым сауалдар.
сауалдардан тұрады. Осы аралықта бағдарлама кезекшісі жедел жәрдем көлігіндегі дәрігердің телефонына шақырту түскен науқастың жағдайымен көрсетілетін көмектің барысы туралы СМС хабарлама жолдап тиісті нұсқау беріп үлгереді. Және цифрлы жүйе тіркелген науқас тарихын жедел сараптап, көрсетілетін көмектің санын автоматты түрде анықтайды да, ең жақын маңдағы ауруханаға хабар жібереді. Көмек 103 жүйесі жедел жәрдем қызметін 4 санатқа бөліп қарастырады. Мысалы, бірінші санатқа адам өміріне қатер төнген жағдай дәрігердің жедел араласуы қажет науқастардан түскен шақырту жатқызылады. Бұл санат үшін дәрігерлер бригадасының науқасқа жету уақыты 10 минут болып белгіленеді. Екінші санат бойынша көмек беру уақыты 15 минут, ал үшінші және төртінші санаттағы науқастар үшін 30 минут пен 1 сағаттың аралығы. Бұл жұмысты бұрын кезекші диспетчер ретте үлгермей жататын болса, жаңа жүйенің енгізілуімен автоматты түрде реттеліп, науқастың мекенжайын карта бойынша анықтау мен қандай көмекті бірінші көрсету жайлы нұсқаулық та дәрігерге жылдам жіберіледі. Айта кетейік, жедел жәрдем стансасы үзіксіз жұмыс істейді. Тіпті төтенше жағдайлар орын алған кезде де тығырықтан шығудың басқа да амалдары қарастырылған. Сондықтан әр тұрғыннан келген қоңыраулар жауапсыз қалмайды. Тек шыдамдылық керек. Аида Ахметбек, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК6 телеарнасы. Бүгінде карантиндік шараларды жеңілдету туралы қаулы шыққаннан кейін қаладағы сауда және ойын-сауық орталықтары жұмысын жалғастыруда. Киім, аяқ киім, балалар және кеңсе тауарлары, косметика дүкендері ашылды. Ірі сауда орталықтарының бірінің жұмысы туралы келесі бейне материалда тамашалаңыз. InfoKazakhstan.kz платформасында алғашқылардың бірі болып тіркеліп, келушілерге қызмет көрсетуге рұқсат алған Ақшын корпорациясы. Бүгінде сауда орталығының дерлік барлық бөлімдері ашылды. Ақшын сауда орталығы 17 тамыз күні мемлекеттік бас санитарлық дәрігердің қаулысы негізінде InfoKazakhstan сайтына тіркелген болатынбыз. Ертең күнде 18 тамызда келіп бізден тиісті мемлекеттік органдардың өкілдері келіп тексерді Ақшын сауда орталығының барлығы. Бүгін күнде 18 тамыздан бастап жабық сауда орталығының ішіндегі 2-3 қабаттағы сауда орындары, жаңағы азық-түлікке жатпайтын сауда орындары жұмыстарын бастады. Ол кәсіпкерлердің барлығы де өздерін жекелей электрондық цифрлық қолдар арқылы қазір InfoKazakhstan сайтына жүктеме жасап, оларды өздерінің жаңағы тиісті актісін жұмыс істеуге рұқсат берілетін актіні алуда. Бүгінгі күнде Ақшын сауда орталығы бойынша 100-ге жуық кәсіпкер өздеріне тиісті рұқсатнамасын алып жұмыстарын жалғастыруда. Сауда орталығының қауіпсіздік қызметкерлері дене қызуын өлшеу құралы мен антисептиктермен қаруланып, келушілерді кіре берісте қарсы алады. Міндетті маска режимі, қолды міндетті түрде залалсыздандыру. Келушілер үшін де сауда кешенінің қызметкерлері үшін де басты назарда. Кіре берісте халық көп жиналатын жерлерде санитарлық тазартқыштар жеткілікті екені қуантады. Бұл микробқа қарсы әсері бар көп функциялы антисептикалық зат. Сауда орталығындағы барлық санитарлық залалсыздандыру жұмыстарын Семейвет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізеді. Дезинфекция Семейвет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметінің негізгі бағыттарының бірі. Осындай жұмыстарды орындау үшін біз Ақшын сауда орталығымен келісім шартқа отырдық. Карантиннің енгізілуіне байланысты бұл шаралар күшейтілді. Жоспар бойынша біз аптасына 2 рет барлық сауда орындарында 150 литр сыйымдылығы бар Юнигрин қондырғысын қолдана отырып залалсыздандыру жүргіземіз. Әр 3 сағат сайын адам қолымен жанасатын барлық беттерді күнделікті дезинфекциялаймыз. Яғни бұл есік тұтқалары, эскалатордың тұтқалары, баспалдақтар, су шүмектері. Әр кіру тобындағы дезинфекциялық құрылғылар 3 сағат сайын толтырылады. Сонымен қатар дезинфекция жұмыс күннің соңында жүргізіледі. Корпорация басшылығы жалға алушыларға бөлшек сауда орындарында санитарлық тазартқыш қондырғыларын орнатуды, дезинфекциялық тазартуды жүргізуді. Сатып алу кезінде тапсырыс берушілер арасында 2 метр қашықтықта арнайы белгілерді орнатуды тапсырды. Төтенше жағдайлар кезінде де Ақшын сауда орталығының әкімшілігі тарапынан 75%-ға дейін жалға алу ақысынан жеңілдіктер жасалынған болатын. Бүгінгі күнге дейін 17 тамызға дейін де жабық базар, жабық сауда орталығының ішінде кәсіпкерлерге де 50%-ық жеңілдік жасалынып келді. Енді бұдан әрі қарай барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып, әрі қарай жұмысымызды тоқтамастан жалғастырамыз деген ойымыз бар. Шығыс Қазақстан облысы бас санитар дәрігерінің 12-06-2020 жылдағы нөмірі 14-ші қаулысына сәйкес сауда орталығының басшылығы барлық кәсіпкерлер мен сауда орталығына келушілерге маска режимін, сондай-ақ кемі 2 метр арақашықтықты сақтауды өтінеді.
Әзірге сауда орталығының жұмыс уақыты шектеулі. Келушілер сағат күндізгі 10-нан кешкі 18:00-ге дейін қабылданады. Азық-түлік бөлімінен басқалары сенбі және жексенбі күндері демалады. Зазира Маликова, Дәулет Айтқазинов, ТВ-6 телеарнасы. Восток өңірлік қолбасшылығының Семей, Өскемен, Аягөз, Шарал гарнизондарының әскери бөлімдері 100-ден астам жас офицерлермен толықты. Олардың арасында әйел офицерлер, яғни медициналық қызметтің лейтенанттары да бар. Семей гарнизонда жас офицерлермен Қазақстанның және басқа мемлекеттердің әскери оқу орындарының түлектерімен, сондай-ақ 2020 жылы келісім шарт бойынша қабылданған офицерлермен бірге оқу әдістемелік жиыны аяқталды. Оқу жаттығу жиында жас лейтенанттарға басшылық құжаттарының талаптары, жұмыстың негізгі бағыттары туралы ақпарат берілді. Нәтижелер негізінде әскери дайындықтың басты пәндері бойынша офицерлердің кәсіби дайындық деңгейі, сондай-ақ олардың моральдық және психологиялық қасиеттері анықталды. Мен 2020 жылы құрлық әскерлерінің әскери институтын тәмамдаған түлекпін. Біз бүгінгі таңда жас офицерлермен бірге оқу әдістемелік жиыннан өту үстіндеміз. Шығыс оқу орталығы бізді 4-1 бағытқа машықтандыруда. Ол тактикалық дайындық, радиациялық, химиялық және биологиялық қорғану және әскери көліктерді жүргізу техникасы. Аталған бағыттарды меңгеріп, нәтижелер шығады. Кейін қойылған бағалар өзіміз тәмамдаған оқу орындарына жіберіледі. Восток өңірлік қолбасшылығының тәжірибелі офицерлері бар болғаны 22-23 жаста әскери істерге сөзсіз адал болатын нағыз қолбасшы және тәлімгер болудың артықшылықтарын түсіндірді. Олардың сөзінше әр жас лейтенант осы қасиетке ие болуы керек. Сонымен қатар жоғары оқу орындарында алған білімдерін іс жүзінде жүзеге асырулары қажет. Ол үшін жас офицерлерге ата аңызға айналған әскери қолбасшы Бауыржан Момышұлының офицер ол армияның абыройы. Бұл көптеген адамдардың тағдыры сеніп тапсырылған мемлекеттік қызметкер ғана емес, ол армияның тұтастай негізгі бөлігі. Бүтін бір әскердің жүрегі, жеңіс пен жетістікке бастаушы күш сынды рухқа толы қанатты сөзін әсте есте ұстағандар абзал. Айдахметбек Сұңқартұлымхан, ТВ-6 телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, ауырмаңыздар, аман болыңыздар.